Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов бұқаралық ақпарат құралдарымен баспасөз конференциясын өткізді. Жиында төтенше жағдай уақытында жергілікті билік өкілдерінің атқарған жұмысы қорытындалып, өңір экономикасын карантиннен кейін жандандыру жолдары айтылды. 2 сағаттан астам уақытқа созылған жиын Ертіс телеарнасында тікелей эфирден көрсетіліп, аймақ басшысы өңір тұрғындары тарапынан келіп түскен сауалдарға жауап берді. Баспасөз мәслихатында айтылған өзге де мәселелер жайында тілшіміздің материалында толығырақ. Рахмет. Елімізде қабылданған шаралардың арқасында ғаламдық індеттің жаппай таралуына жол берілмейді. Аймақта арнайы штаб құрылып, барлық деңгейдегі әкімқаралар, басқарма басшылары 24/7 тәртібінде жұмыс істейді. Коронавируспен күрес билік үшін нағыз стресс-тестке айналған арас. Алайда бұл сынақтан абыроймен өттік, деді Әбілқайыр Сқақов. Сын сағатта бірде-бір адам қамқорлықсыз қалмады. Облыста 170 мыңнан астам 42 500 теңге 21899 тұрғын 50 мың теңгеге алды. Пандемия экономиканы есеңгіретті. Қазір аймақ басшылығы әлеуметті қолдауға, экономиканы құлдыратпауға бағытталған жоспарлар құруда. Жұмыспен қамтудың жол картасы, еңбек бағдарламасы және басқа да мемлекеттік бағдарламалар бойынша биыл тағы 30 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылады. Жақын арада жұмыспен қамту жол картасы бойынша 12 мыңнан астам адам жұмысқа орналасады. Олар мектептерді, ауруханаларды, спорт және де басқа нысандарды салып жөндейді. Үкімет бизнеске де көмек береді. Карантиндік шектеулерден зардап шеккен мыңға жоқ кәсіпкердің қайта аяққа тұру үшін барлық қолдау көрсетілмек. Біздің жоспарымыз бойынша бизнестің жол картасы мен қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша 1 мыңнан астам кәсіпкер қолдау алады. Ең алдымен төтенше жағдай режимінде шектеу шараларын зардап шеккен салалардың бизнесіне көмек көрсетіледі. Президенттің тапсырмасына сай биыл елімізде тұрғын үй құрылысы 10 есеге артпақ. Алайда бұған бөлінетін әрбір теңге үнемделуі тиіс. Облыс әкімі сапасыз құрылыстарға аймағымызда жол берілмейтінін, әрбір мердігер қатаң бақылауда болатындығын айтты. Бұрлары шіріген мектеп бар. Осы мектептің тек фасады жөндеуге өтініш түсті дейік, бірақ ол дұрыс емес. Себебі біріншіден міндетті түрде төбені, су құбырларын, әйнектерін жөндеткен кейін ғана фасадты жөндеуге болады. Осы принципті біз басқа да нысандарда жұмысқа аламыз. Жиында ауыл шаруашылығы, медицина, спорт саласындағы қордаланған мәселелер көтерілді. Аймақ басшысы әлеуметтік желілермен тікелей эфир барысында өңір тұрғындардан келіп түскен сауалдарға жауап берді. Жиын соңында Әбілқайыр Сқақов карантин кезінде жұртшылыққа жедел ақпарат таратып, күрестің алдыңғы шебінде жүрген бақ өкілдеріне алғысын білдірді. Қуандықтан Абас, Нияз Смағұл, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.